Ал ақш ғалымдары жаман әдеттерден арылуға көмектесетін білезік ойлап тапты. Бір қызығы, құрылғының иесі баптауларын өз ыңғайына қарай реттеп ала алады. Егер ол әдеттегідей темек тартып, жеуге болмайтын тағамға қолын созса, тоғырады екен. Келесі бейнематериалға назар аударайық. Жастус Ипен күнде кешкісін жұмыстан кейін сыра ішуге құмар болған. Мұның арты жақсылыққа келмесін түсінген ол, осы әдетінен арылуға бел буады. Қазір оның ажырамас серігі бар, ол павлық білезігі. Жастус өз-өзіне берген уәдесін бұза қалса, білезік тоқпен ұрып сазайынан береді екен. Қатарынан 5 күн бойы бокалымды сыраға толтырған бойда өз-өзімді тоқпен ұрдым. Әрбір жұтым жасаған сайында білезікті іске қосып отырдым. Содан кейін сыраны алмайтын болып кеттім. Жастус үшін бұл құрал санаулы уақыттың ішінде өз нәтижесін берді. Дәстүрлі мемнің арқасында спирттік ішімдік ішпегелі 4 ай болыпты. Қазір мен сыраны ішпей ақ қиялымда ләззат алатын болдым. Баяғыдай нәпсіге қарсы тұра алмайтын, ішімдікке деген құмарлықты баса алмайтын әдетімнен құтылдым. Қолғабыс құралды ойлап тапқандардың айтуынша, білезік адамды тоқпен ұрған кезде мидағы жаман әдетті қалыптастыратын нейрондар бір-бірінен ажырайды екен. Павлықтың пайдасы арта түсу үшін өнертапқыштар дене жаттығулары не болмаса медитация сияқты жақсы әдеттерге дағдылануға кеңес береді. Павлықтың тиімділігі біз ойлағаннан да зор болып шықты. Құралды зерттеу кезінде шылым тарту, ішімдік ішу, тырнақ тістеу, депрессиялық ойлар сияқты әдеттерге қарсы қолданып көрдік. Бұлардың барлығы да қазір біздің білезікке тойтарыс бере алмайтынына толық сенімдіміз. Білезіктегі разрядтың мөлшері 150 вольт, бірақ оны әркім өзіне сай мөлшерге дейін азайта алады. Әзірге павлықты қолданушылар оны өз қолымен іске қосуға мәжбүр. Бірақ жуық арада білезікті өздігінен жұмыс істейтіндей дәрежеге жеткізбек жоспарымыз бар, дейді өнертапқыштар. Мәселен, олар интернеттегі бұл жүйесімен кәдімгі блютуз арқылы компьютердің алдында телміріп отырушыларға қарсы қызмет түрін енгізбекші. Қара өстірмағанбетқызы, Әсем Хасенқызы.